Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Бүгін түнде оңтүстік батыс ауданының Тобық Жармағанбетов көшесінде бірнеше аула суға кетті. Тұрғындар да таңнан бастап іске кіріскен төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері де ылғалдың аяқ асты қайдан келгенін білмейді. Тұрғындар ешқайда көшірілген жоқ. Ал қалалық сүт сауыт ауданындағы Ромашка бау-бақша ұжымынан бүгінде 24 адам эвакуацияланды. Олардың 11-і бала. Айман Болатқызы. Жылда қайталанатын жағдайдың алдын алуға болатын еді ғой деп тұрғындар ашулы. Тобық Жармағанбетов көшесінде екі үйдің ішіне су кірген. Бір жеке балабақша және бір қатар үйдің ауласына тобықтан асатын су жиналған. Арнайы техникалар су соруға кіріскен. Не әрекет жетем, біздің қолымызда не бар? Қай маңда тұрасыз? Осы маңда тұрам. Қаяқтан келген, мен су келген, түнде келген. Аула суға су кірді ма оған? Аула кірді, аула кіріп отыр міне. Енді қазір үйден кіріп шығу қалай? Кіріп шығуға мүмкіндік бар, оның сырттың бәрін бағуланы түгел басып кетті. Үйдің ішіне кірген кішкене неден. Қашан басталды? Білмеймін қашан басталған. Таңертеңгі көрші хабарлады маған. Подвалдарға су кіріп ондай болған жоқ па? Жоқ, подвал жоқ бізде. Жылда осылай? Жылда осылай. Су қайдан келіп жатыр білмейсіз? Білмейміз. Кеше түнімен деген жергілікті атқарушы органдар мен біздің қызметкерлер деген осы жерде бақылауды алып кезекте болды. Енді қазір өздеріңіз көріп тұрғандай судың деңгейі шамалы түскен болатын. Енді біз қазір деген квадрокоптерді пайдаланып толық осы аумақты деген зерделейін деп отырмыз. Қарауға қанша қар қалды, қай жақтан келіп жатыр, соған қарап сосын шешім қабылдаймыз. Ар жағында, жоғары жағында деген бұрынғы кезде совет үкіметінің кезінде деген қоқыс жиналған орын бар. Мүмкін сол жерде су жиналып, сол судың мына жаққа келіп отқаны шығар. Енді қазір қараймыз біз деген. Су Тобық Жармағанбетов көшесіндегі нөмірі 63-ші үйдің жанымен келіп жатыр. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері осы маңда үйлер салынбай тұрғанда табиғи жылғалар болған деп есептейді. Сондықтан көше бойымен жоғарыдан ағып келіп жатқан суды күшпен тоқтатпай, төменге ағызып жіберіп жатыр. Тіпті көше бойымен жоғарыдан ағып келіп жатқан суға жол ашу үшін жұмысшылар асфальтты ішінара бұзған. Бөгет жасалса, су ағып кететін жол таппай үйлердің, жертөлелердің ішіне кіру мүмкін. Бұл ылғал қазір Ақтөбе Қобда тасжол бойымен далалыққа бағытталып жатыр. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері судың қайдан келіп жатқанын, жалпы оңтүстік батыс ауданындағы жағдайды бақылап білу үшін коммерциялық компаниялардың бірінен квадрокоптер жалдаған. Жерден 100-150 метр биіктікке көтерілген дронмен оңтүстік батыс ауданында қар суы жиналған шағын көл бар екен анықталды. Теперь мы сейчас будем смотреть, какие ноги от этого озера отходят. Вот все-таки мы видим, да, русло пошло. Вот это. Вот тут лед он. А вот черные это промоины. А скорее всего вот этот он был переполнен. Мне кажется, он с той стороны дороги сюда собирает. Нету там степи. Сейчас надо будет по... даже отсюда жить. Да, по южному жизни туда. Қала маңындағы су тоғандарда қауіп-қатер күшейе бастады. Өйткені күн күрт жылынып, далалықтағы қарлар еріп, ылғал сай-саламен өзендерге қосылып жатыр. Ең қауіпті жерлердің бәрі жерінде деген қазір біздің деген қызметкерлер тұр. Бақылауда жіңішкенің деңгейі қазіргі күнге түскен 70-80 сантиметрге. Енді оны деген кешке жақын қараймыз. Егер деңгей көтеріліп жатса, толық қамтамасыз етеміз адамдармен, күштермен, құралдармен, бәрімен. Елек өзені бойында орналасқан саяжай, бау-бақша ұжымдары тұрғындарының абай болғаны абзал. Өйткені кешеден бері Ақтөбе су қоймасына жиналған ылғалдың деңгейін реттеу үшін елекке секундына 280 метр жылдамдықпен су жіберіліп жатыр. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Қаламыздағы Ертісін көшесіндегі нөмірі 17-ші үйдің тұрғындары жарықсыз қалды. Оған қоса біразының тұрмыстық техникалар істен шыққан. Тұрғындар бұған электр жарығымен қамтитын мекеменің жауапсыздығы себеп дейді. Материалдық шығындарын есептеп сотқа бермекші. Мына Шықабатты тұрғын үйдің салынғанына 86 жыл болған. Ақтөбе электрмен жабдықтау мекемесі электр жарығымен қамтамасыз етеді. Кеше кешке бұл үйдің тұрғыны Райза Балтаева жарықпен қоса жылусыз қалды. Түнгі сағат 10-да тұрғын үйде кенеттен электр жарығы өшіп, оның теледидар жылытқыш құрылғысы жанып кеткен. Ол қарт анасының денсаулығына алаңдайды. Отсюда был дым такой, как дымовая шашка. Вот это сгорело у меня, вот это. Телевидение, ADTV, по-моему, телевизор сгорел. Но самое главное вот этот протер. Без него у меня дом, можешь считать, не будет. Телевизор хорошо, телек старше чагарда, что она не. Бердин атом кеткен сияқты орды. Сосын сөз жарқы чагарғаннан кейін, она түтін шыға бастады неден. Она бір жердегі қосып қойғаннан. Басқа енді не? Түнімен сой қараңғы жерде отырдық.
Ну, светлый адам дар әлі жоқ, кеше түннен бері қарай әлі жоқ, әлі келген жоқ. Кеше он жарымда болған шығасы, он жарым самасында болды ғой деймін. Электр қуатының шамадан тыс артуынан жарық өшкен кезде Раисадан өзге тұрғындар да зардап шеккен. Олар әзірге қандай техникаларының бұзылғанын білмейді. Жарықтың жануын күтіп отыр. Кейін есептеп қарап, кінәлі мекемені сотқа бермекші. Мы еще не знаем, что у нас там. Қатты дыбыс шықты, қандай техникаларымыз жанғанын білмеймін. Үнемі сөнеді ғой бізде жарық. Бүгін таңғы 8-ден күтіп отырмыз. Хабар жоқ, кінәліні тауып сотқа береміз. Сәуір айының басында қоқыс жинайтын көлік тұрғын үйдің алдындағы электр кабелін үзіп кеткен. Алайда тұрғындар жүк көлігінің жүргізушісінде жауапты мекемені де іздемеген. Это уже произошло давно. Қоқыс жинайтын көлік ауламызға келгенде кабелді үзіп кетті. Содан бері жарығымыз жиі сөнеді. Ал біздің үйдің жарығына Ақтөбе электрмен жабдықтау дистанциясы жауапты. Электриктер келіп қарады, ештеңе жасамады. Теледидарын түтіндеп кетті түнде. Тоңасқышта ажыратып үлгердік. Ақтөбе электрмен жабдықтау мекемесінің мамандары түстен кейін ескі кабелді 60-70 метрлік жаңасын ауыстырған. Бірақ тұрғындардың жанған тұрмыс техникаларының шығынын өтемейді. Себебі олар бұған дейін кабелді үзген көлік иесін табуды ескерткен. Сол кабелге келіп соққан мусор ауыз. Сол кезде біздерге звондады олар. Сөйт жоқ, осылай осылай мусор ауыз келіп соқып кетеді. Осымен тұрып айттым, көргендеріңіз сол мусор ауызды жазыңыздар. Соқып кеткен кабелді не болды, не қылып кеткен. Біздер времянка беріп кетеміз деп времянка бердік. Одан кейін тағы кетіп қалды. Оны қайтадан келіп істеп кеттік біздер. Олар ешқандай ештеңе жазған да жоқ, іздеген де жоқ оны. Оның үстіне оған не істей аламыз біздер? Жердің астында кабельдің не болып жатқанын білмейміз. Ол қанша жыл бойы жатқан кабель, 40 жыл жатты ма, 50 жыл жатты ма, оны біз білмейміз ғой. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеде былтыр 10 адамға жер актісі заңсыз жасалған. Жалған құжаттар кімнің қолынан шыққаны белгісіз. Дерек жөнінде бүгін қалалық әкімдікте өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қоғамдық кеңесінің кезекті отырысында мәлім болды. Кеңес алдында қалалық жер қатынастары бөлімінің басшысы Ұшқын Маңбаев жауап берді. Тілші тарқатады. Жер беретін бөлімде жемқорлыққа жол бермеу қиын шаруа. Кезегінен бұрын жер телімін алғысы келетіндер көп. Он сотық жерді өзіне ыңғайлы ауданның сұраушыларда баршылық. Өткен жылы қалалық жер қатынастары бөлімінде 10 заңсыз жер актісін жасау дерегі анықталған. Ішкі істер бөлімі тексергенмен заң бұзушылықты кім жасағанын таба алмады. Сөйтіп істі жылы жауып қойды. Биыл тағы да жалған 7 құжат жасалған. Биылғы жылдың өзінде де 7 жағдай анықталып отыр. Жит азаматқа қатысты жер учаскелер рәсімдеуге байланысты құжаттар, жалған құжаттар рәсімделді. Оны тағы да тиісті шарасын қолдану үшін өзіміздің ішкі істер басқармасынан және де сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес басқа бөлімдеріне жолданған болатын тиісті шара қолдану үшін бүгінгі күні тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өткен жылы өзіне жүктелген міндетті дұрыс атқармаған 9 маманға ескерту жасалған, жетеуі сөгіс алды. Биыл 2 қызметкер сөгіс естіді. Ұшқын Маңбаевтың айтуынша, оның бөлімінде мамандар аз. 8 қызметкер жерге қатысты құжаттарды мерзімінде дайындап үлгермейді. Сол себепті халықтан сөз естиді. Ауыл шаруашылық мақсатында берілген бұрын-соңды жерлері бар, қаланың аумағында орналасқан. Осы жерлердің нысаналы мақсатын өзгертіп, жеке тұрғын үйге өзгертуге өтініш білдіреді. Енді бас жоспарға сәйкес келіп жатқан жағдайда біз өз тарапымыздан қанағаттандырып отырмыз. Сол кезде бюджетке төленетін өзінің кадастрлық құны бар, мысалы 60 жер учаскесінің бөліп беруге, жаңағыдай өзгертуге өтініш түссе, ол бюджетке 200 миллионның көлемінде ақша төлеу керек. Содан төлеуден бас тартудың жолдарын айналып өту мақсатында осы жерлерді нысаналы мақсатын өзгертпей тікелей 10 сотықтан бөліп беру жөнінде өтініштер келді. Оны біз қанағаттандырмай кері қайтардық. Ол құзырлы органдарға жазды, олардан тиісінше жауабын алды заңға сәйкес. Оған да қанағаттанбай әр күнге дейін осылай әрекет жасап жүрген азаматтар бар. Былтыр 2858 адамға жер телімі берілген. Енді 2006 жылы кезекке тұрған 10 000 тұрғынның учаскесі таратылады. Жер жаңа қоныс 2, Бауырластар, Думан, Жұлдыз, Аяулым, Ақшат тұрғын массивтерінен беріледі. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік. Жұмысқа кірместен бұрын әуелі еңбек шартын жасасу керек. Еңбек инспекциясының өкілдері ақтөбеліктерге берер кеңесі осы. Өйткені қазір халықта келісім шартсыз еңбекке тартуды әдет қылған жұмыс берушілер көбейген. Жұмыспен қамту орталығының мамандары мен еңбек инспекторлары бүгін дорожник мекемесінің ұжымымен кездесіп, жұмысшыларға сақтандыру жүйесі еңбек кодексіндегі өзгерістер туралы түсінік берді.
Халықты жұмыспен қамту орталығымен еңбек инспекциясының мамандары еңбекші қауымның құқықтары мен міндеттерін түсіндіріп жүр. Сондай кездесулердің бірі бүгін дорожник мекемесінде өтті. Еңбек инспекциясының бөлім басшысы Анар Қасенованың айтуынша, қазір еңбек келісім шартына отырмастан тапсырылған жұмысты орындап, кейін ақыларын ала алмай жүрген адамдар көп. Сол себепті жұмысқа кіріспестен бұрын жұмыс берушіден келісім шарт талап ету керек. Еңбек шарты екі данада жасалуы керек. Бір данасы міндетті түрде қызметкерге берілуі керек. Әдетте осындай көп аса біздің облысымыздың жұмыс берушілері осы еңбек кодексінің талаптарын бұзушылықтары көп аса белгіленіп отыр. Яғни көп жұмыс берушілер еңбек шартын жасамайды. Еңбек шарты жасалмаса, егер де жұмыс беруші еңбек шартын жасамаймын деп айтып жатса, онда жұмыскер міндетті түрде біздің жаңа еңбек инспекциясы жөніндегі басқармасына жүгін уге болады, өтініш жазалады. Сол өтінішінің негізінде біз жоспардан тыс тексеріс жасаймыз. Ол жоспардан тыс тексерістің негізінде біз тексеріс жасап, заң бұзушылықты анықтап, ұйғарым беріп, оны жұмыс берушіні әкімшілік жауапкершілікке тартамыз. Бірінші шілдеден бастап біздің елде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылатыны белгілі. Жұмысшылар үшін ай сайынғы сақтандыру жарнасын жұмыс орны төлейді. Ал өзін өзі қамтып отырғандар сақтандыру төлемін өздері жасауы тиіс. Зарегистрироваться в налоговом органе как индивидуально. Егер ол такси жүргізушісі немесе базардағы саудагер болса, өзін-өзі жұмыспен қамтып отырса, салық басқармасына жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, жыл сайынғы міндетті әлеуметтік сақтандыру жарнасын төлеуі керек. Сомасы 29351 теңге. Егер салық басқармасына тіркелгісі келмесе, өз бетінше жылына 16970 теңге көлемінде міндетті жарна енгізуі тиіс. Серіктестікте қазір 50 шақты адам еңбек етеді. Олар жол салу, жол бойындағы қоқысты жинау секілді жұмыстарға тартылған. Гүлвира Сейтянова, Алексей Оразов, Тәулік. Садақаларда жайылған дастархан өте қарапайым болу керек. Ислам дінінде ысырапшылдыққа жол жоқ. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мамандары шариғаттан дәлелдер келтіріп, бүгін осындай баяндама жасады. Бабам қазақ осы Абу Ханифа мазхабы бізге бейімді болды. Басқа мазхабтарды көрді, өте бейімді мазхаб бізге болды. Абу Ханифа дәстүрге ғұрф бұл. Шариғатта қарама қайшы келмесе, ол неғылады, ол шариғат болып енгізіледі, оған амал қылынады. Қазақ баласына басқа мазхабты қабылдау ол мүмкін емес. Басқа мазхабты қабылдаймын деген ол, өзінің дәстүріне, тарихына, тіліне, бәріне не болады, қарама қайшылық. Ақтөбеде салт-дәстүр және діни рәсімдер атты ғылыми-танымдық конференция өтіп жатыр. Оған мыңнан астам адам шақырылған. Теологтар, имамдар мен діни қызметкерлер қатысып жатыр. Конференция барысында ханафи мәзхабы бойынша жаназа шығару мен садақа мәзірі бекітілді. Дастарханда қаймақ, тары, талқан, жент сынды ұлттық тағамдар болуы шарт. Ет пен нан жемістерден тек құрма қойылады. Қытайдың Чанша қаласында өтіп жатқан «Мен әншімін» телешоуы 15 сәуірде аяқталады. 14 турдан тұратын ән байқауында жерлесіміз Димаш Құдайбергенов финалға жетті. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының ұжымы ақтық сын алдында Димашқа қолдау білдіріп, бүгін Әбілқайыр хан даңғылы бойында акция өткізді. Айман Болатқызы. Кітапхана алдындағы баннерге Димаш Құдайбергеновтың портреті ілінген, қолдарына жалауша шар ұстаған кітапхана қызметкерлері әншіге сәттілік тіледі. Даңғыл бойымен өтіп бара жатқан қарапайым қала тұрғындары да бұл акцияға қосылып, қытайлық танымал телешоудың финалына жеткен Димашқа қолдау білдірді. Қандай бір елде тусаң да, ауылда тусаң да, нағыз талант жерде жатпайтын, нағыз талант биікке көтерілетін дәлелдеу мақсатында осындай шара өткізіп жатырмыз. Ерте ақтық күн соған біз күш қуат беріп жатырмыз Димашқа. Димашқа жеңіс тілейміз.
Димаш 14 турдан тұратын «Мен әншімін» байқауының жартылай финалында екінші орынға тұрақтады. 8-ші сәуірде өткен финалдың бірінші сатысында ол Адриана Челентананың «Конфессы» және 5-ші элемент фильміндегі «Дива Плавалагунының» ариясын орындап, 282,16 миллион дауысқа ие болған. Бұған дейін ол Азияның үздік әншісі атағын алды. «Мен әншімін» халықаралық байқауында Димаш қазақ, орыс, қытай, ағылшын, француз тілдерінде әндер орындады. Ақтық сында үміткер Майкл Джексон репертуарынан бір ән орындауы мүмкін. Айман Болатқызы, Сергей Калашников. Жаңалықтарымызды спорт ақпаратымен жалғастырамыз. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Мейірім Нұрсұлтановтың қарсыласы анықталды деп хабарлайды Қазақпарат тілшісі. Ол өзінің екінші кездесуін 15-ші сәуір күні өткізбек. Бұдан бұрын Мейірім америкалық Абафеми Бакаремен кездесу керек болатын. Бірақ қарсыласы шаршалаңға шығудан бас тартты. Енді ол мексикалық боксшы Хавьер Альваремен айқасады. Кездесу ақштың Ханкасвилл қаласында өтеді. Футболдан Чемпиондар Лигасының шенек финалында Бавария мен Реал арасындағы бірінші ойында Мадридтік клуб жеңіске жетті. Мюнхенде өткен ойында Роналдудың соққан екі голы корольдік клубқа жеңіс сыйлады. Карло Анчелотти жаттықтыратын Бавария ойынды жоғары қарқынмен бастады. Алғашқы минуттардан-ақ шабуыл үдетіп, гол соғуға ұмтылды. 25-ші минутта бір ұштамадан асылған допқа бірінші жеткен Артур Видаль алаң иелерін алға шығарды. Баспен бағыттаған добын Кайлер Навас қайтарып үлгермеді. Бірінші тайм аяқталар тұста Реал қақпасына пенальти белгіленді. Алайда Артур Видаль бұл жол 11 метрлік айып доқысын орындауда қателікке бой алдырды. Екінші таймды Реал ширақ бастады. 47-ші минутта Криштиану Роналду Даниэль Карвахаль асырған допқа бірінші жетіп, есеп теңестірді. Одан кейін аралықта Карим Бенземаның да гол соғатын бірнеше мүмкіндігі болды. Ал 61-ші минутта Хави Мартинес екінші сары қағазын алып, алаңнан қуылғаннан кейін Баварияның ойына алға баспады. 77-ші минутта Криштиану Роналду Реалдың ойындағы екінші голын соғып, командасын алға шығарды. Одан кейінгі уақытта табылудағы есеп өзгеріссіз қалды. Ал француздық Монако бірінші ойында сырталаңда Дортмундтық Боруссияны ұтты. Ойында Леонардо Жардем шәкірттері 3-2 есебімен жеңіске жетті. Сигнал Идуна Парктегі ойында бірінші болып Монако есеп ашты. 17-ші минутта Фабиньо 11 метрлік айып соққысын сәтті орындай алмады. Араға 2 минут сала Килиан Мбаппе Монакона алға шығарды. 35-ші минутта Свен Бендер өз қақпасына гол соғып, команда жағдайын қиындатты. Екінші таймда Шахин мен Пауличичтің алаңға шығуы Дортмундтық клубтың шабуылын ширатты. 57-ші минутта Усман Дембеле есепті қысқартты. 79-ші минутта Килиан Мбаппе алаң иелері қорғаушыларының қателігін оңтайлы пайдаланып, Монаконың үшінші голын соқты. 84-ші минутта Сидзи Кагава гол соғып, жергілікті жанкүйерлерді желпінтті. Одан кейін аралықта есеп өзгермеді. Бүгін жоғары хоккей лигасының финалдық ойындары басталады. Өскемен қаласының Торпедо хоккей клубы өз алаңында Динамо командасын қабылдайды. Финалда қарсыластар 4 рет жеңу керек деп хабарлайды Қазақпарат. Іріктеу турнирінің нәтижесі бойынша Торпедо 109 ұпаймен оқ бойы озып шығып, чемпионаттың үздігі ретінде танылған болатын. Ал Балашиханың Динамосы 97 ұпай жинады. Соның арқасында жалпы турнирлік кестеде 6-шы орында орналасқан еді. Дегенмен плей-оффта динамолықтар жақсы өнер көрсетіп, тұрақты әрі сенімді ойын өрнегін танытты. Олар алдымен Нефтяникті жолдан тайдырса, ширек финалда Спутникті 4-1 есебімен жеңді. Ал жартылай финалда Заурали командасын тырп еткізбей 4-0 есебімен ұтқан. Торпедо болса, плей-оффтың алғашқы матчында Эжистальді оңай жеңіп кетсе, ширек финалда жанкүйерлердің жүйкесін біршама жұқартты. Ол ойында торпедолықтар Санкт-Петербордың Динамосынан 4-3 есебімен басым түсті. Ал жартылай финалда Рубин дұтты. Осылайша кезекті чемпионатта үздік шыққан екі команда Братина кубогын сарапқа салып көрмек. 2013 жылы Қарағанды қаласының Сарыарқа хоккей клубы да жоғары хоккей лигасының финалына жеткен болатын. Алайда Братина кубогын ала алмады. Дегенмен келесі чемпионатта қайтадан топ жарып, 2014 жылғы Братина кубогының иегері әрі лиганың чемпион атағына ие болды. Таиландта ауыр атлетикадан 17 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында өткен әлем чемпионатында Асылжан Бектай қола жүлдені еншіледі деп хабарлады Қазақпарат. Ол 77 келі салмақ дәрежесінде сынға түсіп, жұлқа көтеруде 140, серпе көтеруде 166 келіні көтеріп, қос сайыста 306 келіні бағындырды. Асылжан 2000 жылы Қызылорда облысы Шиелі ауданында дүниеге келген. Бұған дейін жасөспірімдер арасында 2 мәрте Қазақстан Республикасы чемпионатының және кубогының күміс жүлдесін иеленді. Ауыр атлетикадан Қазақстан Республикасы спорт шебері. Жас спортшының алдағы жоспары мамыр айында Шымкентте өтетін Қазақстан Республикасы жастар спорт ойындарына қатысу, содан кейін шілде айында Непалда болатын Азия чемпионатына дайындалады.
Мадридтік Реалдың үздік сұрмергені Криштиану Роналду Еврокубок ойындарындағы 100-ші голын соқты. Оның 16-сын Манчестер Юнайтед клубында ойнап жүргенде соққан. Криштиану Роналдудың Бавария қақпасына соққан 2-ші гол Еврокубоктағы 100-ші голы болды. Футболшы Чемпиондар Лигасында 97 гол, УЕФА Суперкубогында 2 гол, Чемпиондар Лигасына іріктеу кезеңінде 1 гол соққан. Роналду 100 голды 135 ойында соғып отыр. Португалдық шабуылшы Еврокубок ойындарында 100 гол соққан алғашқы футболшы атанды. Осыған дейін мұндай жетістікті бірде-бір футболшы бағындырмаған. Роналдуды өкшеліп, Лионель Месси келеді, ол Еврокубок ойындарында 97 гол соққан. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.